Телевизорды өшірейін, шаршап кеттім ғой. Мынау әлі ұйықтап жатыр ма? Сабаққа кешігемін ғой. Балам, тұр, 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 тұр. Ойбай. Неғып күліп отырсың? О, ё-моё. Аллам, сабаққа кешігесің ғой қазір. Болды, тура сабағыма бара берейін. Құра бар сабаққа. Достар, бәріңе сәлем, достар. Бүгін мен Короче, бәріңе сәлем, достар. Сенімен бірге болған Бақдәулет, достар. Короче, анау балам, короче, ана кетті ол сабаққа. Мен сенің артыңда жүрмін ғой. Менің мамам ештеңе әпермейді маған. Айтып беремін бәрі. Ё-моё, балалар қашан келеді? Уф. Жоқ, мен кешіктім. Әдемі жұмыс болатын еді. Кір. Ой, саламатсыз ба? Кешіресіз ба? Неғып кешіресің? Отыр бар орныңа. Уф. Достар, мен телефонға келіп ойнап отырайыншы. Не болды? Телефон көрме. Телефон көріп жатқан жоқпын. Апай, математика сабағы ғой, есеп. Болды. Короче, сен бері кел. Сен нөмірі 1-де 62-ші есеп шығар. Нөмірі 1-де 62-ші. Бірге бірді қоссаң қанша екен, Достар, қанша? 3 шығады бірге бір қоссаң. Отыр, 2. Достар, күнделігіңді алып кел. Мен күнделігім қалып кетті. Сумкаңды тексереміз. Қазір сумкаңды тексеретін боламыз. Болды, таптым, маңыз. Әкел бері. Жазып беріңіз. Апай, хотя бы 3 қойыңызшы, зато 3 деген баға бірде. Так, бүгін неше еді? Бүгін ба? 31-і. Бүгін 1 қараша. 1 қараша. Апай, орны кайф екен. 1 сабақ. Математика. Күндеріңді толтырып жүрмейсің ба? 2. Мен өтініш 3 қойсам. 3 қойсам. Ал, күнделігіңді. Қандай баға қояды? Үйіңе барып папаңа көрсет. Так, қазір барып отырайын. Достар, қазір мен достарым қаяқта екен? Ыңғайын сабақтар қояды ғой. Үйде не істеп жатыр? Үйде ішім пысып кетті ғой. Терезеде ойнап жатқан жоқ. Тамақ бар ма үйде? Күнделік көрсетпей ақ қояйын мамама. Давай, мама анау тұр екен. О, балам, тоқта, күнделігіңді берші. Күнделігім апармадым ғой мен. Жоқ, ана қалтамда тұрған не? Қалтамда тұрған бұл мен жазу дәптерім. Мә, бір соны көрейін. Міне. Ұрмашы, тек ұрмашы. 2 алыпсың математикадан берген. Ұрмашы. Полицияға звондаймын қазір. Ойнайды, менде телефон жоқ қой. Берген. Мама, не, ұра бересің, өлтіріп тастадың ғой. Не, ұрып күліп жатсың ба? Өлтіріп тастады ғой, 2 алғы. Ох, ты, сен Мам! Мам! Бұл. Берген, әлсіздер мені таяқ жейді. Мам, өтініш ұрмаңызшы, ертең. Ертең осыдан 5 алмасаң, көресің сол жерде не болатынын. Не, ұрмаңызшы. Не істейміз, не істейміз? Мам, күнделігін көресіз ба? Маңыз. Сен әлі бүгін сабақ көрген жоқсың, осы сабақтан көрген. Жоқ, 2-мді қайтадан көрсең, маңыз. Сен мына бағаны өзгерттің, иә? Жоқ, жоқ. Бері кел. Ұрмашы, ұрма. Бері кел. Өзіне маркеттен бір бәле әперем, әперем бірдеңе. Шынымды айтамын, алтын әперем, алтын әперем, алтын әперем. Бері кел сен, бері. Қашпа, тоқта, бері келсей сен. Кеттім мен, апайыма айтып беремін сен. Ой, ешкіні отырып қашайыншы. Ой, қаш, қаш. Бері кел. Ұсталасың қазір. Маркетке кіріп кетейін бе? Маркеттен пышақ аламын да өлтіремін. Сен мені өлтірмексің ба? Сен біреуді ұрып өлтір. Сен де өлтірдің ғой мені. Ағай, кешіріңіздер, менде срочный жағдайлар болып жатыр. Полиция, мені мамам өлтірейін деп жатыр. Бері кел. Бірге бір. Бері кел. Сен өз анаңды өлтіріп отырсың ғой, бері кел, бері. Енді мынадан кейін точно жағдайың бітеді. Достар, мен не істедім? Мен өз анамды өлтіріп тастадым ба? Бірақ мен мамам да мені өлтірді ғой. Достар, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Менің арнама тіркеліп кетіңіздер, 40 подписчик жетпіс-ақ. Қазір мен ананы менің мамам барып аккаунтына ұрып өлтіремін. Тіркелмеңіздер. Ол менің мамам. Ана не? Қарамасай. Барып сен апайыңмен сөйлесіп келейін. Болды, болды, болды. Тоқта, сен әлі мына жақтасың ғой. Қорқам. Малды қаяққа қашып кеткенсің, қазір көреміз. Мынаны алайын. Оқ қаяқта, оқ? Мына сындырып қашып кетіпсің. Қазір көреміз. Тоқта, қазір, қазір. Тоқта, тұршы сен, ей. Қаяққа қашып баратсың? Мына оқ қаяқта? Мына тұр екен. Оқ көрейін. Қарамай. Тоқта, бері келші, мектептесің ғой. Ағай, қазір келем, сізге өзім ақшасын берем. Достар, менің мамам қандай-қандай? 5 алсам? Сен өтірік баға қойдың, қандай 5? Оны ма? Просто сіздің көзіңіз бұлдыраған. Қазір сен мектептің ішінен бәрібір тауып аламын. Мектептің ішінен тауып аламын. Қазір тоқта, көрейік. Қаяқта екенсің? Ай, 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 бері кел енді, точно айтайын, мына жерде сен тұра алмайсың. Сен мені өлтіремін деп ойлайсың ба? Ойлаймын. Мен сені нақты айтайын. Кім менің таяқ жесін, мен басыңа түсіп шығайын. Бері келсей енді, қорқып жатсың ба? Барам қазір, барам. Адина дейін шығасың ба? Сен бала. Қазір бар ғой. Сен деген аяқ кисін. Не, 1-2-ге бола ұрас қой өстіп, өлтіресіз бе? Сабақты 5-мен оқы. Сабақ 5-пен оқысам, не болыпты? 2-мен оқысам, не болыпты? 5-пен оқы дедім ба? 5-пен оқы. Тіркей бері. Мама өлді. Достар, жақсы болды. Сен бәрімен бұмен тоқтатпаймын, бері кел енді. Точно. Достар. Мен мамамнан қашайын онда. Ұшып бармасам болмайды маған ше. Жақсы болды ғой, мамамның машинасы жоқ болған. Машина? Саған тығып отқан машинам бар. Қақта ол машина? Үйде. Қой, оны көрмейсің, жердің астында тығып тастағанмын. Қой. Достар, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Менің мамамның аккаунтына тіркелмеңіздер вообще. Қазір сен аккаунт. Мен шығарып жіберді ғой анақтан. Өзің де шығарып жіберді.